Эфирде республикалык радиодун ногой бөлүгү. Күнөк шыбысын байлы юлдаштар, заман сөйлө 13 саат 10 дакыйка. Баслайбыз каршыдын өзү да улсаният деп аталган биздин радио берүүбүздү. Республикалык балалар больницасынын 2-нче педиатрлык бөлүгүнүн жетекчиси, жогору категориялы врач-педиатры Лариса Цеплева көлөмлүк билдирүүлөр амалларынын журналисттер менен озгарган пресс-конференцияда республикада полимелиттен озгарлатылган вакцинациянын 2-нче кези убакында кабарлады. Онун белгилеүнчө, Карашай Ширкеш Республикасында 3-нче апрелде полимелиттен вакцинациянын 2-нче кези басылган. Вакцинацияда узгарудун мурады инфекциядан берк коллективдик иммунитеттин кеплеу эм балалардын каалфлы инфекцияга ушрауун дебелемеу болады. Кошумча вакцинациялоо коллективдик иммунитет 95%ден төмөн болсо узгарылады. Вакцинациялоого 3 айлык балалардан баштап 9 жаштарына дейинки балалар кирет. Аулде прививка этилмеген балаларга зарарсыздандырылган вакцина айтылды. Калганларга тири вакцина тамшы кепте берилди. Эске салсак, Карашай Ширкеш Республикасында полимелиттен вакцинациянын биринчи кези 2023 жылдын 27 февралынан алып 5 мартка дейин узгарылган. Карашай Ширкеш Республикасы вакцинациялау боюнча Керу-Кавказ федералдык округунда республикаларды арасында вакцинация менен корсап алуудун эң жогору өлчөмдө көрсөткөн. Бөлү юлдаштар сөйлөтүңлөрүңүз Анвар Бек Култаевдин менин атым деген жатлауын. Анам мага аталды, мен атыма минемен, ойландырып орамды дайым кезип жүремен. Атым менин юасты, акашпайды бир заман, менен башка бир ясты янастырмас сол яман. Мындып ога жөнөсөм, токтотпага бек кыйын, өзүнө көз берсем, ярасыгы таптыйын. Менин атым Аруат, аны мен сүйөмөн, айрылмай мен ондон кеше күндүз жүремен. Бәлі ұлдасылар сөйлетіңлаңыз біздің белгілі язушымыз Юсуп Аюбовсың мази деп аталған хабарын. Көп адамдар бөтенде яс яуқа меннен аңшылауды қайты баслағанды сорай тұрадылар. Шынты аңшы болар үшін ол істі көңілің мен сүймеге шыдамлы, егерлі ем тапқыр болмаға керек. Асылып саға бара тұра келедім.
Bizim ikon ауылдағы 4 аңшының бірі мәзі едім. Ол әлі бір заманларда менің атамман аңшылайтаған болған. Ене соңнан себеп мен мәзі мен юық таныстым. Ол орта бойлы, юқалақ, таза юзлі тірікседі. Басында төгерек күрпе бөрк, үстінде қысқа тон, аяғына етік киіп, иініне мылтығын салып, мәзі бос заманын сүйік өнісіне бағыслайды. Бізге кіргенінде мәзі көп ұлтырмас еді. Менің атамман бірге басқа пешке кіреділерді аңшыламаға барайақылары ақында сөйлеседілер. Ауызға байланған итлер, дүния бұздырып үрселер, менің жүрегім көтеріліп, ясы күндерге ермеге әзір боламын. Ама анам ойымдағын сезіп, мені қазан пешке кіргістіп, елатып қалдыратаған едім. Бір күн мұрадымға еттім. Үйдегілер мәзі мен бірге аңшылауға ібермеге сөз берділер. Аяғым ерге тимей, мәзі үйіне еттім. Аңшы менім келгенімге сүйінді. Тізге еткен қар еді. Мен мылтықты инімге артып, екі итті де ертіп, мәзі мен бірге қоян атпаға жөнедім. Ауылдасым өзінің ясы күніне де қарамай, менімен жолдасындай болып, жол бойы сөйлесіп, әлемет кеңесілер беріп бардым. Шабаз ауылына етер етпес, мажада мәзидің өткір көздері қамбақтың астынан тұрып қашқан қоянды көріп атты. Артын сыра қыр тынылығын ярып мылтықтың аты өсілді. Мәзи соғылған қоянды менің белімге тақты. Мен қоянды тап өзім атқандай көріп қуандым. Ақ сосы қоянды тағып, ауыл ораман озарман екен деп те ойлаймын. Арасы ұзақ кетпей, қаснақтың үстінде мәзі мылтығын тағы да тұсқады. Яғни атылу естілді. Ама қоян атылып төске шықты. Артына түскен итлер ұзақта қалдылар. Кешке тұра ауылға қарап жөнедік. Үйімізге ете бастағанда мәзимаға, қоянды үйіңізге әкет, сұрағанларға өзім соққанман дерсің дедім. Мен сүйінгеннен аяғым ер баспай, орамға түсіп жөнедім. Жүрегім телезиді, асығамын. Тез етіп қоянды үйдегілерге көрсетсем екен. Жолда расқан жолдасларым менімен еріп, үйімізге дері келділер. Қақырада мал қарап тұрған атам, сенегін жерге қадап, қасымға келді. Белімдегі қоянды көріп қуанды. Менің бірінші кере аңшылауға шыққаным саулай төгерегімізге белгілі болды. Ене сол күннен бастап мен аңшылауға ауас болдым. Бір күн мәзі құлығынан қайтай атырып бізге кірді. Ертен қайқы елге барармыз деп бір үйкен жолдасынан сұрағандай болып менімен сөйлесті. Кеште бізге кел, шашпай етерміз деді ол. Мен болған шасықтым. Ақсам болғанлай, итлерді өдіріп, мәз үйіне келдім. Келдің ме, жүр, деп аңшы мені үйіне алып кірді. Соң өзі сияққа шығып, қамыс әкелді де, қысқа яқылысына тезек от яқтырдым. Қорғайды да іріттеге әзірленді. Бәрі затты әзір еткен соң, мен үйге қайттым. Ертесі күн намаздан мәзі үйіне келдім. Маға сосы мақштақ екі пешлі кермек ябылған үй сол заманда ауылда ең бағалы, ең юық үй болып көрінеді. «Інім, бүгін күн бұрғаятыр», деді де мәзі тәуекеліге нұр явар. «Юр кеттік те, итлерді ертіп үйден шықтық». Әше дегенді білдіріп, мен оның артынан жөнедім. Қайқы елға еткенде, итлерімізге бір қуғын түсті. Олар айт деп төгеректе айланадылар. Болмағанда арып, ашуланып қаңсыйдылар. Иттен туған ене ана сары түлкі оларды алдайтаған, деді аңшы, белгілі түлкіді көріп, арған итлерге қарап, ене сүйтіп, түлкімен алданған итлерге еріп кеш еттік. Үйліден соң өксізден ескен ел борай басылады. Мәзимаға бір әлемет болып аяулы қарап. «Енді мәне жоқ, інім, қайтпаға керек», деді. А ауылдан 10 шақырымлар ерек кеткенбіз. Нәсібімізге ел артымыздан соғады.
Аяғыңға киген қалын тері шарықларым шанадай қайқалап қатқанар. Боран өстей береді. Әмәзі арғанына да қарамай, қолтығымнан ыслап, ел бойы мені күлдіріп, бір қажаулы хабарлар айтып келеді. Сүйтіп үйге қалай еткенімізді де білмей қалдық. Ондан соң да мен Мәзі мен көп кере аңшылауға баратаған болдым. Аңға шыққан күнімізді, бізім құры қайтқан күніміз аз еді. Ама Ергонның көргенің оннан да артық. Ене сүйтіп, аңшылаудың көп сырларына үйретті мені Мәзі. Мен аңшылайтағанлы 30 жылдан да артты. Сол жылдардың ішінде үйкен ертқыш януарларманда, уақ аңманда көп елғысқаман. Болса да үйкен аталық қауғадан, еліміз яшауымыз үшін янын берген Мәзі, имам Мәзім Сикалиев. Оның маға берген сұлыбы, білімі есімнен бір заманда да кетпейік. Бәлі олдаслар, сөйлесіз тыңладыңыз бізім белгі язушымыз Юсуп Аюбовтың Мәзі деп аталған хабарын. Yırlaş desin, yırlar edim, domram şigin, üzülgün. Ayçı desin, aytar edim, sözüm dirti. Айчы десең айтар еді сөзім дерті бұзылған ерен айғыр ерлерді Sorar edim Sakalsız da Akıl yok Hasret kendi Sorar edim Sakalsız da Bileyim bir edim, bilerim soyulan. Tartıp diye soyar edim. Yanta kara. Yanta kara kızda yok Akki kızdı töserdi Ortikimdi şerterdim
атламамды ясар едім таңдыр сөнген кезек ел давазалы бирлар еді ярлы тілі Сөйлі тыңлаңыз, бізім шайырымыз Солтахан Аджиковтың бір-екі ятлауларын. Маңлайымда язулы. Бүгін ауылда боран, көз ашпаға бермейді. Қолымда болса кәлем, көзді юмғым келмейді. Бас емен тенглерім, бір Алладың мен құлы, бақтымыннан тәлемім, маңлайымда язулы. Ақ қатығым бар шайға, Компазға бар юам, мың мүсіреу моллаға, ян сақларға бар дуам. Дуам алып су іштім, тез тазаланмадым, шыңларға толы ішім, ақ босаланмадым. Болғанда шайыр болсын, тілі шешен, ойы терен, өнері хайыр болсын, тұлпары болсын ерен. Өнерім, хайырларым, оларға не зат етер, хайырларым, хабарларым, белгілі мені етер. Белгіден де бек артық, халқымның разылығы, шайырлыққа бек тарттық, намыстың тазалығы. Адырларды адассаң, қой қошарға расарсың. Қошар үйге янассаң, ноғай янды табарсың. Сарымайлы шай ішіп, домра дестан тыңларсың. Бір ел бойың өсіп, қозы етін ашарсың. Көтеріліп ақ төргі, ястық тіреп білекке, асын ойнап, ял алып, ақ төсекте ятарсың. Тіл бірлікті бұзушыға еңдірмейік. Бокпоз затқа еріс сүріс ендірмейік. Яманлардың нас аузынан яуып болмас. Тіл бірлікті ойғаннан соң тауып болмас. Ордамыздың өмір ой жолын біз мұтпайық. Бар күшлерді тіл бірлікке бағыслайық. Yürekli yaslar var.
atınan testineli bilesin. Seni sonda sılı kızday ne kuru. Oylarında sen topızda yüresin. Azrip bin senin ösü yazın o. Oduk tastay, ot yüreklü yaslar o. Şimdi yüzü yürgün obra sazın o. Ana yurdum azrip bin tek sağa. Sağınışlı sen mağın, seni görmey alıs bulup balsandın. Yürek tamır ata yurtum asıgan. Asiretpen senin ösü yazın o. Otluk tastay, ot yüreklü yaslağın. Şimdi yüzü yürgün dombra sazın o. Ata yurtum Asiretpen senin ösü yazın o. Otluk tastay, ot yüreklü yaslağın. Şimdi yüzü yürgün dombra sazın o. Ata yurdum asiretpen tek Бәлі ұлысылар, сонман бізім бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылықпен қалыңыз.